рахмет қалай. Бүгінгі мына қуанышта, бүгінгі мерейтойымда, мына Құрманғазы атындағы консерваториядан да өзім бірден шәкірттерім, екіншіден жаста болса елбасында мына дәстүрлі ән бөлімінің меңгерушілері, ұстаздары келіп отыр. Әттең енді мына кішкентай алыстық болып, бірі келіп, бірі жете алмай жатыр. Сондықтан мына бүгін ортамызда отырған мына Амангелді Күзембай деген жас жігітіміз, одан кейін мына Санат Исаев, қане сіздер келе қойыңыздар. Еркін Шықманов, заслуженный әртісіміз, менің тұңғыш шәкіртім. Қол қабырақта қойыңыздар қане. Әп бәрекелді. Айналай, қабарлатыңдар. Көрлі әмір бер қолай. О, менің ардақ қызым келе жатып міне. Бұл да бәріміз бір консерваторияда ұстаз болып, осы күнге дейін бірге осы қызмет жасап жүрміз. Қашанда осылай мына еліңіздің, жұртыңыздың ағайын туыс, дос жаранымыздың арасында осылай қасқайып төрде жүре беріңіз. Қуаныштыңыз, тойыңыз той қыласын. Ал Қанат аға, бүгінгі мерейтойыңыз құтты болсын. Енді біздің Қанат ағамыз өзіміздің ұстазымыз, консерваторияда қаншама жыл жұмыс жасады, қаншама шәкірттер дайындады. Қазіргі таңда қалғаны кафедрасында жұмыс жасайды. 35 жылдан аса Абай атындағы опера театрында жұмыс жасады мысалға. Бірақ дегенмен де жалпы өнерді әрқашанда бағалаған дұрыс деп санаймын. Біздің Қанат ағамыз Қазақстанды еңбек сіңірген қайраткеріне әбден лайық, оны халық беріп тастаған. Халық әртісіне лайық, халық әртісіне лайық. Бірақ дегенмен де халық сол атақты беріп тастап, сол атақпен атап жатыр қазір таңда. Осының арты осы атақпен ұлғайса екен деп санаймын. Әлде бізде консерваторияда ағамыздың концерті болады, одан әрі той жалғасады. Сол жерде де ағамызға құттықтау сөздер айтылады, шәкірттері өнер көрсетеді. Сол жерге де келсеңіздер болады. Иә, 13-ші наурыз күні, иә, осы айдың 13-ші наурыз күні болады. Келсеңіздер болады. Аға, той қаласын, деніңіз сау болсын. Әрқашан осы әдемі қалпыңызда күліп жүріңіз осылай. Консерваторияға кіріп келгенде ағаны көрсем, әрқашан күліп жүреді. Ол осы кісінің осындай дәрежеге, осындай 75 жас бермейтінінің бір арқасы осындай күліп жүргеннің арқасында, көңіл жүргеннің арқасында. Бәрлеріңіз осындай әдемі көңіл күй. Тілеймін, тек амандық болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Ағаның отбасына тек денсаулық, екі дүниенің бақытын тілегім келеді. Қайырлы кеш, қадірменді ағайын. Бүгін міне біздің ұлағатты ұстазымыз, мына кафедрамыздағы ақсақалды атамыз ортамызда жүрген біздің тікелей осы кісінің шәкіртіміз. Аға, тойыңыз құтты болсын. Деніңіз сау болсын, ғұмыр жасыңыз ұзақ болсын. Бүгін мына басталып жатқан қазақ бұрын баяғы тек айтпаған 30 күн ойын 40 күн той деп. Сол мына тура сіздікі ойын деп тұр енді. Бүгін басталды, ары қарай жалғасы бар. Енді 13 күні бізде арнайы үлкен залымызда мына Қалғаны кафедрасының Қанат ағаның өзінің жаңағы тәнесі бойынша, тілегі бойынша ректордың қолдауымен үлкен концерт өтеді. 13-ші осы наурыз. Соған келіңіздер, той құтты болсын аға. Енді қазақта жақсы сөз бар ғой, шақырған жерге құрал ақан келме деп. Негізгі беретін сыйлығымыз ана жақта. Бұл жерде құр келмейік деп, иығымызға шапан жауып кетейікші деп. Ақсақал болдыңыз. Ай, бәрекелді, міне білгені бар азаматтардың тіршілігі осындай болуы тиісті деп. Бір рет, сіздің размеріңіз. Құтты болсын тойыңыз, аға. Жаңа ғана әнші болып біледі, ана қалай. Ендік бір ханға ұқсай келді бірік. Ал енді құрметті, біздің Қанат ағамыздың туған достары, өнердегі ағайындас достары, інілері. Бүгінгі той баршаңызға құтты болсын. Қанат ағамыздың енді көп жылдық еңбегі мына консерваторияда, колледжде шәкірт тәрбиелеумен өтті.
Енді мына хадистерден де айтады ғой, ұстаз ол әкеңнен де ұлық. Сондықтан да ағамыздың еңбегі еленіп, міне 75 жасқа келіп жатыр. Әлі де өкімет бағалайды ғой деп ойлаймыз. Бірақ енді шәкірттері, елге жемісін жегізіп жүрген шәкірттері қанат ағамызды аузынан тастамайды. Еңбегі жанды деген осы деп ойлаймын. Сондықтан сіздің еңбегіңіз өлмейді, әлі де жасай беріңіз. Ал енді аға, қайырлы күн, құрметті қонақтар. Құтты болсын аға. Бүгін осындай жасыңызға жас қосылып жатыр. Міне халқыңыз қандай керемет, сізді қошеметтеп алған. Осы бүгінгі Наурызбай ауданының әкімшілігіне алғысымыз шексіз. Ағамызды ұмытпай. Қазір осындай бір өнерлі адамдарды кейбір кездерде бағаламай жатамыз. Қанат аға, Құдайға шүкір, осындай қадіріміз бар, халқымыз бар. Бана Ардақ апай жақсы айтты. Сізге халық баяғыда атақ бәрін беріп қойды. Енді тек қана қуаныш жақсылықтарда бас қосуға нәсіп етсін. Сіздей 75-ге келіп ән айтып жүрсек бақыттымыз деп ойлаймыз. Бағана Біржан Сал операсын мына жерде 75-ге келгенде шырқап тұрғандар сирек шығар. Мына кісілер жақсы біледі. Сол себептен ағайынды, Құдай бұйырса 80-де 90-да осы Біржан Сал операсын көріп жүрексіз. Құтты болсын аға. Рахмет. Мына Алла тағала тәуба тәуба. Міне ұстаздан шәкірттің осыса сол мақтаныш, сол береке. Осы мына сахнада төрінде тұрған мына Еркіннен бастап тұңғыш менің шәкіртім. Міне осы бәрі менің шәкіртім. Міне мыңда рахмет Аллама. Осы шәкірттерім менен озып, ел ағасы бол, елдің мақтанышы бол, жұлдыздар бол. Бүгін енді эстрадалар бәрі жұлдыз қой. Біздің нағыз жұлдыздар осы халық әндерін кітап білесі. Сондықтан бір қолшы мақтап қойыңыздар қалай. Мыңда рахмет. Ал бүгінгі құр келген жоқ, кейін міне концертімізбен жалғастырып отырамыз. Кешіріңіздер, рахмет сіздерге. Қазір кезек келгенде ән айтасыздар. Ал енді мына Еркінге. Қанат аға, енді мына Арқа өңірінің азаматы, мен ұмытпасам сол. Сондықтан мына Сұлу көше деген кенжебек Күмісбековтің бір әнін орындап берейін. Тулап жатқан көкшілік
Өзі әңге бай, жырға бай, қазақ халқы өне десе, әу деп өлің айтқан кезде ішкен асын қоя қояды дейді, ішінде да солай ғой. Ал енді біз ортамызға деп қазір арнайы керемет тамаша әннің орны болсын деп әруана Наз Қоңыр квартетін шақыруға рұқсат етіңіздер. Концерттік бағдарламаны жалғастырайық. Қазақстан Республикамызға белгілі эстрада әншісі, өздеріңіз білесіздер, қазір ортаға шыққан кезде Рүстем Нұржігіт. Ah
кесіп қарым, көкіректерді шықтым мен, ауан жасқа жұпары. Дендеріңіз сау болсын, әрқашанда тек қана жақсылықта кездесе берейік. Қанатаға туған күніңіз құтты болсын, жасай беріңіз, мың жасаңыз. Рүстемдік жігіт!